Қайырлы күн барша қауым, менің каналыма қош келдіңіздер. Цифрлық сауаттылық заман талабы. Креативті педагог. Егер сіз мұғалім болсаңыз, өміріңізді білім беру саласына арнасаңыз, сабағыңызды қызықты тартымды өткізгіңіз келсе, онда оқушылардың назарын білім алуға бағыттау керек. Қалай? Креативті заманауи технологиялар арқылы. Егер сізді қызықтырса, менің каналыма тіркеліңіз. Сонымен әріптестер, біз сіздермен алдыңғы видеода Canva приложениесін қалай тегін жүктеп алуға болатындығымен танысқан болатынбыз. Егер оны көрмесеңіздер, төменде ссылкасын қалдырамын. Қараңыздар. Ал бүгін осы приложениемен, яғни қосымшамен презентация жасауды үйренетін боламыз. Алғаш рет Canva қосымшасына кірген кезде, осындай терезе ашылады. Бұл терезеде біз не істей аламыз? Бұл терезеде соңғы біз өзіміз жасаған жобалар сақталатын болады. Соңғы жасаған жобалар, олар, мысалы, компьютер құрылғылары жобасында, мысалы, мына жердегі компьютердің құрылғылары берілген. Бұл құрылғыларды маус дейді. Оларды апарып сәйкестендіреміз. Мына жерде монитор қайсы? Монитор міне тұр. Астына апарып қоямыз. Принтер. Не осылайша балаларға тапсырма беруге болады. Бұл өзіңіз жасаған соңғы жобаларда сақталатын болады. Ал жалпы не істеуге болады? Жалпы бізде құжаттар жасауға болады, интерактивті тақтада жұмыс істеуге болады, парағын жасауға болады, документтер жасауға болады, және презентация жасауға болады, плакаттар, видеолар, бейнелер жасауға болады. Ал бүгін біз создать пустой слайд дейтін болсақ, онда бізге слайд жасауға арналған жаңа бет ашылатын болады. Бұл жерде бізге қандай презентация жасайтындығымызды шаблондар берілген. Осы шаблондардың ішінен өзімізге қажетті презентациямызға қажетті шаблондарды осы жерде таңдап алуға болады. Мысалы, олар бірнеше категорияларға бөлінген: школа, история, образование деп, мысалы. Мен пәнім информатика болғандықтан, информатикаға қатысты шаблондар қажет болатын болса, мен іздеу жолағында информатика деп жазатын болсам, информатикаға қатысты шаблондар ашылатын болады. Өзімізге ұнаған бір шаблонды таңдап аламыз. Кез келген шаблонды алайық, мысалы. Мысалы, осы шаблон таңдап алғаннан кейін применить 12-12 страниц деп тұр. Осыларды таңдап аламыз. Егер де бізге қазақша қажет болатын болса, бетті қазақшаға ауыстырып алуымызға болады. 12 бетті қолданыңыз деп тұр. Бұл жерде осы жасанды интеллект жоба деп тұр. Бұл жерде өзгерткіміз келетін нелерді өзіміз өзгерте аламыз. Мысалы, жазған, орындаған Расулов Бауыржан, мысалы. Өзімізге мына сурет егер де ұнайтын болса, осыны қалдырамыз. Оны шетіндегі маркерлерден ұстап, оларды кішірейтуге, үлкейтуге болады осылайша. Бұл жердегі егер де бұл ұнайтын болса, осындай өзін қалдырамыз. Өзіміз ұнайтын жерге апарып қоямыз. Бұл жерге апарып қойғымыз келеді. Бұл жерге әкеліп қоямыз. Осылайша өңдеу жұмыстарын жасауға болады. Өзімізге ұнаған жерге әкеліп қоюымызға болады. Келесі бетке өту үшін, келесі бетте, мысалы, мазмұны, кіріспе, жобаның мақсаттары, ауқымы, әдістеме, техникалық осы жерде өзгерткіміз келген жерлерді түгел өзгерте аламыз. Бірінші, екінші, үшінші, міне 0-1 емес, мысалы, бірінші, екінші деп қоятын болсақ, оларды осылайша бірлеп басу арқылы өзгертуімізге болады. Егер де бұл жердегі мына суреттер ұнамайтын болса, онда мұнда элементы деген бөлім бар. Элементы деген бөлімінде информационный технология дейік.
міне өзімізге ұнаған суретті әкеліп қоюымызға болады. Оларды да міне шетінен маркерлерден ұстау арқылы оларды кішірейтіп, үлкейтіп, немесе қажетті жерге әкеліп жылжытып қоя аламыз. Бұл суреттерді қоюға болады. Келесі бетте бізге өзіміз егерде мәтін жазғымыз келсе, мына жерде мәтін деген бар. Осы жерде мәтін қоюымызға болады. Мысалы, добавить заголовок десек, бізге тақырып жазылатын болады. Подзаголовок дейтін болсақ, онда осылайша жаңа мәтінді енгіземіз. Егерде мәтіннің түсін өзгерткіміз келетін болса, цвет текста деген бар, түсін өзгертуімізге болады. Өзімізге ұнаған түсті осы жерден таңдап аламыз. Оны астына маркерден ұстап отырып, жылжытып, қай жерге орналастырғымыз келетін жерге әкеліп орналастырамыз. Бізге мәтінді толық өзгертуге мүмкіндік береді екен. Кіріспе бөлімінде, мысалы, мұны үлкейткіміз келсе, мысалы, бұл жерде плюсті бассақ, шрифті үлкейтуге болады. Шрифті өзгерткіміз келетін болса, мына жерде шрифті таңдауға болады. Шрифт таңдап, өзімізге ұнаған шрифті осы жерден таңдап қойсақ болады. Міне біз барлық өзгерістерді осы жерде жасауымызға болады. Келесі жүктеулер дейді. Жүктеулерде, мысалы, біз өзіміз компьютердегі суретті жүктегіміз келсе, онда загрузить файлы батырмасын басамыз. Осы жерде біз өзімізге жүктейтін буманы ашамыз. Сол бумадан жүктеуімізге қажетті суретті таңдап аламыз. Мына суретті таңдап алайын. Create дейтін болсақ, бұл файл міне жүктеліп жатыр. Осы жүктелген суретті мышкамен ұстап әкеп, қажетті жерге орналастырамыз. Осы слайдты өңдеуге әрекеттерін жасауға болады екен. Енді келесі, мысалы, бізде анимациялмен шығу үшін бірінші жасанды интеллект деген сөз бізде анимация қолданғымыз келетін болса, онда анимация бөліміне барамыз. Бұл жерде подъем дейді, мысалы, міне төменнен жоғары қарай келеді. Немесе мына жерде оңнан солға қарай келеді. Осылайша жаңағы әрбір өзіміз енгізген мәтінді анимация беріп әрлеуге болады. Міне осы әрбір біз осында қойған мәтінге, суретке, немесе кез келген объектілерге әрекеттерді жасауға болады. Егерде бізге удалить страницу қатарын таңдауға болады. Ол кезде осы артық беттер жойылатын болады. Бұл үшін міне 3 батырмаға барамыз, удалить страницу. Бұл слайдтағы сонымен әрбір элементті жоюға, немесе мына жерде басатын болсақ, дублировать деп тұр. Дублировать, яғни көшірмесін алу. Көшірмесін алып, басқа жерге орналастыруымызға болады. Мысалы, қажет емес объектілерді өшіреміз. Өшіру үшін координаны басамыз, удалить деп тұр. Ана егер дублировать дегенді басатын болсақ, оның көшірмесін алуға болады. Көшірмесін алып, әкеп жылжытып, әкеп қажет жерге орналастырамыз. Осылайша слайдқа әрлеп, анимация беріп, барлық жұмыстар орындалғаннан кейін сақтау үшін поделиться батырмасын шертеміз. Копировать ссылку дейтін болсақ, оқушыларға беру үшін оның ссылкасын копировать етіп алуымызға болады. Все, у кого есть ссылка дейтін болсақ, барлық біз осы ссылканы жіберген адамдарға доступ берілетін болады. Ал егерде оны компьютерге жүктеп алғымыз келетін болса, скачать батырмасын шертеміз. Мына жерде скачать деген жерде стандартный PDF файл түрінде сақтап алуға болады, немесе PowerPoint түрінде сақтап алуға болады, немесе видео файл, JPEG, PNG типінде сақтап алуымызға болады. Видео MP4 дейтін болсақ, видео файл түрінде сақталатын болады. Ол үшін все 4 страницы деп тұр, неше бетті жүктеу керек екендігін көрсетеміз. Жерде бірінші бетті ғана керек болса, бірінші, екінші бет, үшінші, төртінші беттерді көрсетеміз. Барлық бет, мысалы, бізге бірінші, екінші бетті ғана жүктейін, өйткені көп уақыт алмас үшін. Скачать дейтін болсақ, загрузки бөліміне жүктелетін болады. Видео завершено деп тұр, яғни аяқталды.